वो कैंप में यानी लड़की Мен қошқалар жамлауға келген пайтымды, фақатқына оғыл болар мәктепке шықшарды. Қызларының талым олышлары маң етілгенді. Махалли одамларге есі бұ үш ұрф одат, ваналарымызге зізі деп оқтырып келішкен. Аян болышы бұ жамлаудағы одамлар халы-халгечі бір неші үз асылік қадым аналарге муафқи ашап келішады. Мені сөйлерге қызларын мәктепке шықарып, талым олыш құқыдан мақрум етмасықларын түшінтірішке ұрындым. Авалге бұ үшіні өз ойламдан бошладым. Кейін қауым пексілер білі маслахатлаштым, оларыны өз кепімге көндірдім. Шындан соң үйма үй үйіріп, одамларының хам розликлеріні олышке үлгірдім. Балалоқы бат қошқылар жамлағының өзіде қызлар үшін кішіккене мәктепке ашуға хам муафақ болдым. Оқытушы болышын есі балалығымдан орзу қылгенмін. Фақат шу ел білен өз халқымге қызмат қыламан деп ойлагенмін. Отан менің шифокор болышымын істерді. Мен есі оқытушылықтың мұқаддас бір кәсіп деп білемін, ба оны жүді севамын. Бұл мүкафат менге яңада далда болады. Чүнкі мен Афғанстанге қайтмақшыман. О ерде ісі тақсыл олышке ехтіажман балаларын сұғаны қанча. Мен бұл балалар білен шылаш, олар үшін қам мәктеп өчеш істегідемін. Афған қошқылар жамлаудағы оқучы қызларымдан үштасы 7-сіні көче тақсыл олышкенді. Кейін ісі құндызге қайтып ойла құрышкенді. Лекін шүнге қарамай бір ойының өзіде, олар өз қышлағыларды мәктеп өчішті. Бұл 12 ел болады кей, бұл мәктеплер қанус паулиятты, а қызлар оларды өз саватларын чықарышмақты. Мен ісі бұндан жүді фақырланаман.